Selamünaleyküm balalar. Bugünkü sabahımız ösümdükler men janwar jasuşalarının kurulum erekşelikleri men kızmetleri dep atalat. Oku maksatımız eukaryot jasuşalarının kurulum erekşelikleri men kızmetlerini salıştıru. Sabahımızdın maksatı jasuşa kurulusuna şolu jasay otırıp ösümdük jene janwar jasuşasının kurulus erekşeliklerini anıktau. Jene jasuşa kuramında komponentlerin kızmetin kurulus men baylanıstıra sıpattau. Sabah sonunda sizler өсімдік және жануар жасушасының құрылысындағы ұқсастықтар мен айырмашылықтарды ажырата аласыз. Және жасуша компоненттерінің оның тіршілігінде маңызын пайымдай аласыз. Жасуша кез келген ағзаның өсімдік, жануар және саңырауқұлақтар мен прокариоттардың ең негізгі және құрылымдық функционалдық бірлігі. Ол функционалдық бірлік ретінде барлық қасиеттерге ие, яғни тыныс алу, қоректену, зат алмасу, зат алмасудың өнімдерін шығару және тітіркендіргіштік, яғни қозуға қабілетті және сыртқы тітіркендіргіштерге жауап бере алады. Жасуша жалпы мынандай бөліктерден тұрады. Жасуша қабықшасы, протопласт, оның ішінде протопласт, плазмалық мембрана, цитоплазма және органоидтерден тұрады. Жасуша қабықшасын салыстыратын болсақ, өсімдіктердің жасуша қабықшасы целлюлозадан тұрады. Ол плазмалық мембранның сыртында орналасады, өсімдіктерге пішім береді, өсімдіктерді қорғау қызметін атқарады және екі көршілес жасушаның сыртқы ортаның арасында плазмодесма арқылы байланыс жасауға мүмкіндік береді. Ал жануар жасушасында жасуша қабықшасы болмайды. Жануарлардың жасушасы қос қабатты плазмалық мембрана арқылы ғана қапталған. Цитоплазма. Цитозол деп аталатын сұйық бөлікте және органоидтерден тұрады. Цитоплазмалық агрегаттық күйі сұйық, яғни золь күйден гель күйіне, тұтқыр немесе қоймалжың күйге ауысып отырады. Цитоплазма микрофиламенттерден, микротүтікшелерден және аралық филаменттер мен органоидтерден тұрады. Ал органоидтарға келсек, жасушадағы органоидтар мембранасына қарай мембранасыз, бір мембраналы және қос мембраналы деп бөлінеді. Бұл органоидтардың құрылысын қызметтен алдыңғы тақырыптарда қарастырған болатынбыз. Ерекшеліктеріне тоқтала кетсек, өсімдіктің жасушасында органоидтардан ерекше органоидтар пластидтер болады. Олар үшке бөлінеді: хлоропласт, хромопласт және лейкопласт. Сонымен қатар өсімдіктердегі суды мен тұздың алмасуын реттейтін, қысымды реттейтін вакуольдер орналасады. Ал жануар жасушасында вакуольдер асқорыту вакуолі, жиырғыш вакуоль деп бөлінеді. Әсіресе қарапайымдылар, яғни амебаның суретінде көрінгендей, асқорыту вакуолі қоректі заттарды қорытуға, ал жиырғыш вакуоль қажетсіз заттарды шығаруға қатысады. Жануар жасушасындағы ерекше құрылым жасуша орталығы. Жасуша орталығы өсімдіктерде болмайды. Олар жасушаның бөлінуіне қатысады. Яғни жасушаның екі полюсіне жасуша орталығы орналасып, хромосомаларды екі полюске тартады. Ең негізгі органоид ядро. Ядроның құрылысы өткен тақырыптарда қарастырылды. Ядро қос мембраналы органоидқа жатады. Оның ішінде ядрошық, ядро шырыны, хромосома немесе хроматин орналасады. Ал хроматин, өзіңіз білетіндей, тұқым қуалаушылық ақпаратты сақтайтын ДНК жіпшелерінен тұрады. Қозғалыс органоидтарына келетін болсақ, өсімдіктерде қозғалыс органоидтарының қызметін талшықтар атқарады. Яғни мысалға келтірілгенде, хламидомонада балдыры қос талшығының көмегімен қозғала алады. Ал жануарларда қарапайымдылар жалған аяқтарының көмегімен, мысалға амеба, эвглена талшықтарының көмегімен, кірпікшелі кебісше кірпікшенің көмегімен қозғала алады. Көп жасушалы органоидтарда қозғалыстың қызметі бұлшықет арқылы іске асады. Бұлшықеттің әрбір талшығын бұлшықет талшығы немесе миофибрилдер деп атаймыз.
Жасушанын негизги касиеттерине келетин болсак, алар зат алмашуу, энергия алмашуу, тетиркендиргичтик, сезимталдык, көбүйүү жана козголуу. Ал зат алмашуу бул жасушанын тири агза экенин билдиретин негизги касиет. Ол сырткы алмашуу жана ичке алмашуу деп бөлүнөт. Сырткы алмашуунун өзү жасуша мембранасы аркылуу жүзөгө асатындыктан, муну эндоцитоз жана экзоцитоз деген эки түрү бар. Эндоцитоз заттардын ичке енүү, экзоцитоз заттардын сыртка чыгарылуу. Сонун ичинде эндоцитоздун өзү фагоцитоз жана пиноцитоз деп экиге бөлүнөт. Фагоцитоз дегенimiz жасуша мембранасы аркылуу бөгде денелердин, бөгде жасушалардын жана катты бөлшектердин жутулуу. Ал пиноцитоз дегенimiz коршаган ортодагы суюк заттарды немесе эртинділерді көпіршік түрінде жұту процесі болып табылады. Суретте көрсетілгендей, фагоцитоз және пиноцитоз процестерінің ерекшеліктері. Қарастыратын болсақ, фагоцитозда жасуша мембранасы жалған аяқтар түзе отырып ішке майысады. Ал екі процестің ұқсастығы бұл жерде вакуольде түзіледі. Жасушаның бөлінуі бұл өте маңызды процесс. Бұл жерде тұқым қуалаушылық ақпарат аналық жасушадан жас жасушаларға теңдей беріледі. Қарапайым жасушалар, яғни амеба, эвглиана немесе кірпікшел кепшелер тікелей бөліну немесе аметоз арқылы бөлінеді. Ал митоз және миоз бұл жоғары сатыдағы өсімдіктер жануарлар жасушасына тән. Митоз дене жасушаларының бөлінуі болса, миоз тек қана жыныс жасушаларының бөліну процесі. Балалар, бүгінгі тақырып бойынша және жасушалық биология тарауы бойынша білімді тексеру тапсырмасы. Жасуша құрамындағы үш маңызды компонентті атаңыз. Яғни балалар, осы тарау бойынша алған біліміңізді қорытындылай отырып, жасуша құрамындағы маңызды компоненттерді кез келген атауыңызға болады. Мысалға, жасуша мембранасы, немесе цитоплазма және оның органоидтары, және ядроны алуыңызға болады. Немесе хромопласт, хлоропласт, лейкопласттарды. Ал жануар жасушасындағы ерекше құрылым жасуша орталығын атауыңызға болады. Екінші, өсімдік жасушасына заттар қандай жолмен енеді? Өсімдік жасушасына заттар плазмодезма арқылы және плазмалық мембранадағы белсенді тасымал, жеңілдетілген тасымал, диффузия және осмос жолымен енуі мүмкін. Бұл жердегі ерекшелік өсімдіктердің сыртқы қабаты жасуша қабықшасы деп аталады, ал оның астында ғана плазмалық мембрана орналасады. Үшінші тапсырма. Жануар жасушасындағы плазмалық мембрана не себепті эндоцитозға қабілетті? Яғни балалар, екінші тапсырмада айтып өткендей, өсімдік пен жануар жасушасының ерекшелігі жануар жасушасында жасуша қабықшасы болмайды. Сондықтан заттардың ішке енуі, яғни эндоцитоз құбылысы, плазмалық мембрана арқылы жүреді. Бүгінгі тақырып бойынша өздігінен орындалатын оқу тапсырмасы. Оқулықтағы қолдану бөлімінің бірінші және екінші тапсырмасын орындайсыз. Бірінші тапсырмада өсімдік және жануар жасушасының ұқсастығына айырмашылығын анықтайтын кестені толтырсаңыз, екінші тапсырмада суретпен жұмыстану арқылы органоидтерді атайтын боласыз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз!